Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер және де достар, сіздермен бүгін болған мен Clash Royale арнасы. Көптің сұранысымен мен бүгін Clash Royale'ға обзор жасайтын болам. Обзор дегенде мен енді каналымда Clash Royale мен Clash of Clans'ы қатар алатын боламын. Бірақ өзімізге жақын Clash of Clans'ге көп түсіретін боламын, себебі онда өте көп қызық бар. Және де достар, көбісі айтады, сен көрінбейсің Clash Royale'да, негің қандай, қай кландасың деп. В общем, мен Казах Форсе деген кландамын, өзімнің кланым, және де бүгін менің кланым 10.000 трофейден асып тұр. Бұл деген өте керемет, және де осындай кландағы жігіттерге донат беретін жігіттерге алғысым шексіз. Мұндай фанаттар бар, Clash Royale жүрек қойып қоятындар. Бұған деген өте алғысым шексіз. Және де мұна фейк бар екен, Вико деген, бұл жігітті танымаймын. Көбісі осы Рамзат па деп ойлап қалады, бірақ ол мен емес, ескертіп қояйын. Және де 8 кубоктан ассаңыздар сіздерге кірулеріңізге болады. Кланда ең соңғы трофей жағынан болсаңыздар кик берілетін болады. В общем, бұл мен 4-ші аренаға жеттім. Кеше, мен аренаға жеттім да. Кеше мен таңертең ойнадым, кәдімгідей шабытым оянып кетті. Плюс 24, плюс 28, плюс 34, плюс 35. Мен сіз неге жеттім, одан кейін жеткен жоқ мұнда. 0 трофей беріп отыр, 0 трофей беріп отыр, 0 трофей беріп отыр. Сосын өттім әйтеуір бүйтіп, мен бірнәрсе қылып. Одан минус 32, минус 34, минус 30 болып, мен сықып қалдым арена ішке. Одан кейін қайттан жинадым, және де қайттан 1100 трофейге жетіп, арена 4-ке жеттім. Бұл деген өте керемет. Және де маған осындай сундуктар түспейді, мұндай огромный сундук. Сосын супермагический деген бұл мында бірінші аренада түсті. В общем, мен әскер ашып жүргенім королевский сундуктан өте керемет. Және де осындай түсіп менде серебряный, золотой деген сияқты осындай бесплатный сундук, сонымен жинап жүрмін. Міне осы менің колодам, әскерлерім, карталарым. Кеше менде Тесла мен Адская башня Инферно шықты, өте керемет. Және де біз топ кландар бойынша нешінші орында тұрдық десеңіздер, опа, біз 26-шы орында тұр екенбіз. Міне Clash Royale KZ деген 10.000 подписчик бар группаның кланы, Казгеймер дегенде біліп жатсыздар, ютубер тоже Әділ деген жігіттің кланы. Одан кейін Казах Арми қайда? Міне Казах Армидің кланы да бар. Казахстан 5, сосын Clash KZ танышасыздар, ютубер тоже. Сосын Мега Empire KZ дейм. Мәсі мұндай игроктар арман ғой, трофей жағынан өте керемет. Сонымен сол достар, кланға кіргілеріңіз келсе кіріңіздер. Және де мен сіздерге қызық көрсетемін. Мына ойында бастап мен ұйықтамайтын болдым ғой, Clashback болып деймін. Өте керемет, осындай дуэлдер болады. Бұл ойынның ерекшелігі, кланда болсаңыздар дуэль жасап болады. Міне осы менің профилім, кеше 6-шы уровеньге жеттім. Сонымен сол достар, лайк басып тұрыңыздар, және де репост жасауды ұмытпаңыздар. Комментарийға осы ойын туралы өздеріңіздің ойларыңызды жазыңыздар. Амандықта кездескенше, келесі видеода кездескенше достар.